Қарбалас жұмыстан демалғысы келген Надежда Сыдықова көктемнің басында отбасымен шетел асып кетпекші болады. Карантинді ұзартуға байланысты демалыстың күнін екінші рет ауыстыруға тура келіпті. Ал қазір оның шетелге барамын деген құлшынысы да жоқ. Жоспардағы демалысы жүзеге аспаған ол туроператорлардан турпакеттің ақшасын ала алмай жүр. Карантин до сих пор продолжается. Балашағамен Дубайға қатты барғымыз келді. Амал жоқ, барлық жерде карантин. Оның үстіне бізде әзірге ол елдерге ұшақтарды ұшпайды екен. Туроператорлар жол ашылған сәтте бірден жібереміз деп сендіргенмен біздің барғымыз келмей қалды. Ал ақшаны кері қайтара алмай жүрміз. Қазір қазақстандықтардың тек Түркияға баруға мүмкіндігі бар. Жазға бірінші рейс Шымкенттен жақын күндер ұшып кетті. Билеттердің бағасы карантинге дейінгі уақытпен салыстырғанда өзгермеген. Олардың құнын көтеру де тиімсіз. Себебі шетелге баратындар легі көп емес дейді мамандар. Шетелге барамын деп ниет білдіргендер бұрынғыдай көп емес. Қазір Стамбулға Шымкенттен және Ақтаудан рейстер ашылды. Олардың ұшатын уақыты Қазақстан қалаларымен ыңғайлы түрде қарастырылған. Компанияның жаңа тарифтік саясатының арқасында бағалар барынша қолайлы. Ұшудың ең төменгі бағасы 87 000 теңге. Халықаралық әуе сапарлары саласында жақын арада араб әмірліктерге, сондай-ақ Египетке рейстер іске қосуды жоспарлап отыр. Біздің туристеріміз Грузияға баруға да билет алған, бірақ біздің елдегі тұрақсыз эпидемиологиялық жағдайға байланысты ұшулар тамыз айының басына қарай кейіннен қалдырылды. Еуропада ашық, алайда қазақстандық туристер үшін емес. Туроператорлардың айтуынша, консулдық орталықтар ұзақ виза алуға өтінімдер қабылдайды. Туристік агенттіктер қазақстандықтардың туристік пакеттерді қорқынышпен алып, кейбірі билеттерді бірден барып Кюлюмен сатып алғанын алға тартады. Смотрите, она полетела туда. На третий день человек, который с ней был. Қазір билетті туысқандарына баратындар, немесе көбінесе бизнес жұмыс бойынша ғана алып жатыр. Тұрғындар шетелдерге барып демалуға асығар емес. Демалып барып келгендер де бар. Барлығы бір қалыпты. Десе де бірнеше апта бұрын Анталияға аттанған алғашқы рейсте 4 қазақстандықтан COVID-19 анықталды. Онымен бірге бір ұшақта болған 124 жолаушының тест қорытындысы теріс нәтиже берді. Получается, на рейсе было 128. Мен тесті алдын ала тапсыруға кеңес беремін. Шын айтқанда, COVID-пен ауырғандар симптомдарына қарай ОРВИ деп ойлаған. Егер өзіңізді жақсы сезініп, денсаулығыңыз дұрыс болған жағдайда ғана шет елге шығуға керек деп ойлаймын. Өйткені, қанша адам демалыстан қайтып, ауырып қайтып жатыр. COVID-19 теріс сынағы Біріккен Араб Әмірлігі мен Египетке ұшқан кезде де талап етілетін болады. Ал шетелден оралған барлық қазақстандықтар тест тапсыруға тиіс. Нұрлан Сұлтанбек, Нұргелді Садуақас, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.